Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол KZ. Достар, бүгін біз деген сұрақ жауап түсірейін деп жатырмық. Осы видеоның астына сұрақтарыңызды қалдырыңыздар. Және де мен сіздерге айта кететін жағдай, бізде ВК парақша бар, оны білетін шығарсыздар, достар. Біріншіден, мен бар ғой, бүгінгі жұма қабыл болсын. Алла тағала тілектеріңізді қабыл етсін, тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Жұмадан жұмаға жете берейік, ағайын. Сіздерді құттықтаған Нұрбол KZ, достар. Одан кейін мен жұма намазбен, жұмамен құттықтайын деп едім. Одан кейін, достар, менде ВК-ның ссылкасын описаниеға қоямын, соған ВК-дан жазыңыздар. Сұрақ жауап, қандай сұрақтар қойсаңыздар, мен орындайтын боламын, достар. Челлендж түсірейін бе, әлде әртүрлі бола бере ма, достар? Қысқасын айтқанда, мен ВК ссылкамды описаниеға қалдырамын. Описанияда болады менің ВК ссылкам. Одан кейін, достар, мен деген конкурс ұйымдастырып жатырмын, оны білетін шығарсыздар, кеше ғана айттым жауаптарын. Міне, 300 теңге конкурс. Конкурстың шарттары: бірінші шарт, тыңдап алыңыздар. Бірінші шарт бар ғой, бірінші шарт, менің каналымда болуың қажет, тіркелуің керек. Сосын екінші шарт, осы видеоға лайк басайық. Үшінші шарт, мен қатысамын деп комментарийға ВК-ның заттарын, ВК-ға кіретін атыңды қалдырып кет комментарийға. Одан кейін төртіншісі, осы видеоның астына киви номерін қалдырып кетіңіздер, достар. Сосын шарттарды дұрыс орындадым ба деп жазыңыздар осы ВК-да маған. Сосын мен қараймын, қарасаң, сосын 300 теңге ұтып алып, терминалға ақша салып жіберемін. Номерін жазып жіберіңдер, кім ұтса, соған 300 теңгеге. Одан кейін 500-ге, 1500-ға конкурс болады. Одан кейін мен де білмеймін, конкурс бола ма, достар. Сосын сіздерге сұрақ қоймай тұрып, мен неге стрим жасамай жүрмін, неге екенін білмеймін. Уақыт жоқ. Уақыт жоқ дегенім былай ғой, достар, менің ютубым, ютуб канал қуып тұр ма, сондай. Стрим жасайын десең, отчет бірдеңе окей деп тұрады да, соны бассаң, стримнен шығып кетеді да. Достар, ренжімеңіздер, неге күнде стрим шықпайды деп. Одан оның өздері, өзім интернет дұрыс болған, дұрыс болсын, одан кейін стрим жасайтын боламыз, күтіңіздер. Ал, достар, осы видеоға лайк басайық, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Менде 109, давайте, достар, 150-ге апарып тастайық, өтініш, достар, қолдарыңыздан келетін шығар. Тағы да айта кететін жағдай, маған ВК-дан жазыңыздар, лайк басамыз, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.